әлемнің 23 елінде Қазақстан әдебиет орталықтары ашылды. Осылайша шетелде жүрген қандастарымыз отандық ақын жазушылардың туындыларымен танысып, соңғы жаңалықтарды қазақ тіліндегі ақпарат көздерінен біле алады. Бұл туралы бүгін 3-ші халықаралық оқу конгресі барысында мәлім болды. Заманауи әлемдегі оқу мәдениеті тақырыбындағы жиынға 50 елдің өкілдері қатысты. Олардың қатарында қоғам қайраткерлері, танымал ақын жазушылар, ғалымдар мен Нобель сыйлығының лауреаттары бар. Жиынға қатысушылар кітап оқуды насихаттау, кітапханалық қызмет және ақпараттық ресурстарды дамыту жайын талқыға салды. Соңғы деректер бойынша Ұлттық академиялық кітапхана қоры 1,5 миллионнан асады. Олардың шамамен 100 мыңы электрондық нұсқаға көшірілген. Кәсіби мамандар жеткіліксіз. Себеп кітапханаға мынау жұмыс таппаған адамдар орналасқан жағдай бар. Әрине, мықтылары да бар, ішінде жұмысты алып кете алмайтын мамандар да бар. Екіншіден, бұл саланың айлығы өте аз. Үшіншіден, финансирование берілген кезінде өте аз мөлшерде. Егер біз кітапханаға адамдар келетін десек, материалдық техникалық базасына көп көңіл бөлу керекпіз. Ең мықты технологиялар, ең керемет компьютерлар, ең керемет жабдықтардың бәрі кітапханада болу керек. Бір кітап бір әлем деп айтамыз. Бір кітапта басқаша әлемге баратын, басқаша дүниені көреді ғой адам. Көп оқитын адам көп жерге, кейін ана қызығады, сол жерге барып көрейін деп. Көргенде оқығанда көп үйренеді ғой. Ақылды, зиялы болады. Зиялы адамның қауымға да, қоғамға да пайдасы тиеді ғой.